Микрофонды ала қойыңыз. Саламатсыздар ма? Айта ғой. Саламатсыздар ма? Мен Естіліп тұр. Дулатбекова Фарида, Алматыдан болам. Менің жүрегім ауыратын. Содан Бикардияны алып іштім. Жүрегім жақсы болды. Потом мен тамағымда аллергия болатын. Я сама не замечала. Потом Қазақша? Өзім білмей қалдым да. Енді байқап жатырмын да жаңағы. Содан сөйтіп ол да кетіп қалды. Елеп іштім, Бикардияны іштім жаңағы. Соның бәрін ішіп едім. Бәрі кетті қазір, Құдайға шүкір. Осы компанияға бірінші Аллаға рахмет. Сосын компанияма рахмет, бәріне рахмет. Тимурдың арқасында кірген ғой осы компанияға. Тимурға көп-көп рахмет, Айболат ағаға, Күләш тәтеге, барлықтарыңызға рахмет осы компанияға кіргеніме. Денсаулықтарыңыз жақсы болсын, бәріміздің бақытты болыңыздар. Рахмет сіздерге. Сізге де рахмет. Жансая, микрофонды ала ғой да, айта ғой. Жансая. Нәтижемен бөлісетін серіктестер көп, сондықтан әдемі қылып қысқа да нұсқа. Жансая. Атым Жансая, Алматы облысы Шелектен болам. Маған 2022-де жүректе тесік бар деп қойды. Содан операцияға дайындалып жатып, 2 жылдан кейін бірақ жасадым. Оған дейін менде жаңа асқазанда жара болды, гемоглобин төмен болды. Содан уақыт өтіп, 2024-те бірақ жасадым. Операцияның кезінде менде 3 күн реанимацияда жаттым. Маған қан құйды. Қан құйғаннан кейін менде неше түрлі инфекция болды қанда. Гемоглобин қайтадан түсіп кетті. Одан кейін өкпеде су болды, ой, жаңағы жүректе жидкость болды. Содан Тимур Еспанов мырзаны келістіріп, мамам осы Бикардо өнімін іштік. Содан 26 декабрьден бастадым. Январьдың 6-сы күні маған врач звондады. Анализ тапсырдыңыз, рентгенге түсіңіз, УЗИ-ға түсіңіз, келіп кетіңіз деп. Январьдың 11 күні барып, мен УЗИ-ға түскенімде жүректегі жидкость жоқ, тап таза деп берді. Одан рентгенге түстім, ол да таза деді. Одан анализдерімді тапсырдым, ол да тап таза болды. Маған 10 күнде Бикардио өнімінен маған нәтиже берді. Одан кейін менде тағы жаңалығым бар. 2018-де аяғым сынған операциядан бұрын. Сол жамбас ұшық сынған. Сол жамбас ұшығым бітеліпті. Маған негізі ол жамбас ұшықты алып тастаймыз деп айтқан. Кесіп таяқ қоямыз деген. Қазір Аллаға шүкір, міне жүгіріп жүрмін осы компанияның арқасында. Бірінші Алла. Рахмет бәріңізге. Керемет, керемет, Жансая. Біз тағы да мен бір акцент